Үкімет тасқыннан кейін Қостанай облысындағы елді мекендерді жарықпен қамтамасыз ету үшін 1,3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Тасқын кезінде аймақта мыңға тарта баған құлап, 37 елді мекен жарықсыз қалған еді. Біраз жөнделді, бірақ ең шалғайдағы Ахмет және Ақкөл ауылдарында 3 айдан бері жарық жоқ екенін бұған дейін айттық. Дегенмен өңірде баспана құрылысы қарқынды. Арқалықта 50 пәтерлі көпқабатты үй салынып жатыр. Аудандарда 103 жеке тұрғын үй бой көтереді. Соның 41-і Жангелдин ауданының Көлғамыс және Тәуіш ауылдарында салынып жатыр. Қостанай облысының бір қиырындағы шағын ғана Тәуіш ауылының 40 шақты беті құрылыс алаңына айналған. Жұмыс қызу жүріп жатыр. Құрылысшыларда еш тыным жоқ. Асықпасқа да болмайды. Себебі күз түскенше тұрғын үйлер түгел салынып бітуі тиіс. Оң аяқпен керек қайырлы көн жігіттер, мынау менің үйім салып отырған. Кендебай Тұрмағанбетов алапат тасқынның салдарынан баспанасынан айырылғандардың бірі. Сол кезде өзге де ауылдастары тәрізді абдырап қалғанымен қазір көңілі орнына түскен. Құрылыстың аяқталуын асыға күтіп жүр. Жаңадан салынып жатқан үйіне күніне бір келіп, не істеліп жатқанын көріп кетеді. Бұл пеш көмірмен жағады. 2-3 шелек көмір салып қояды. Солмен бүкіл үйдің системасы жылиды. Бұлмен ал газ плита бәрін қоямыз деп отыр. Только төсек орынмен ғана көшіп бересіңдер деді бізге. Тәуіш орталығы саналатын Жаркөл округінде 42 үйге су кірген, соның 8-і жөнделеді, 34-і қалпына келмейді. Баспанасыз қалған 12 отбасына Арқалық қаласынан пәтер беріліп, 20 отбасы ауылда жаңадан салынып жатқан үйлерге қоныстанады. Бұрынғы үйге қарағанда кішкене заманауи туалет ваннасы бәрі ішінде, ыстық су, жылы су бәрі бар. Су кіргізіп жатыр, тоқ тартып жатыр мына жақтан әкеп. Сапасы жақсы салып жатқан жігіттерге рахмет. Тағы 19 үй Көлғамыс ауылынан салынып жатыр. Жалпы Жангелдин ауданында 88 үйді су басқан. Оның ішінде жөндеуге жарайтын 20 үйді қалпына келтіруге 84 миллион теңге бөлінді. 27 отбасына Арқалықтан пәтер берілді. Мұның сыртында тасқыннан шаруа қожалықтары қоныстарындағы 22 үйге зақым келген. Сол алтауына ремонтқа қаражат бөлінді, қор арқылы 3 миллионнан, 16-сына 20 миллионнан, 10 миллионнан қаражат бөлінетін болды. Үй салуға, үй салуға, өздерінің есебінен салады, енді қаражат ақшалай беріледі. Осылайша ауданда баспанаға қатысты тасқынның зардабын жою жұмысы реттелді. Ендігі мәселе құрылыстың мерзімінде сапалы аяқталуын қадағалау. Аудан басшылары тұрғындар жаңа үйлерге тамыз айында қоныстана бастайды деп отыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы.